Мемлекеттік үдемелі индустриялды-инновациялық даму бағдарламасының пәрменімен оңтүстік Қазақстан облысында күрке тауық етінің өндірісі өркендеуде. Мұнымен айналысып жатқан компания құс етін дайындау көрсеткішін биыл 20 мың тоннаға жеткізбек. Кәсіпорын ендігі белестеп, күрке тауық етін тереңдеп өңдеуді санап отыр. Қазір өздері ойлап тапқан 60-тан астам өнім түрін шығарады. Басым бөлігін шетелдерге сатады. Аты сапасымен танымал компания қалқаралы деңгейдегі марапаттардан кенде емес, талай жәрмеңкеден алтын белгі алып қайтқан. Жақында мұхиттың арғы жағынан алтын сапа сертификатын алып келіпті. Мына марапаттың өзі өте ерекше біз үшін қымбат болып отқан себебі, біз мына марапатты осы күркетауық құсының өндірісінің отанынан сол жерде қатыса отырып, сол жердегі өндірушілердің арасынан жеңіп алдық ақш. Мұндағы күркетауық етінің дәмді тұтынушының көңілінен шығатындай болу мамандар алдымен азықтың сапалы екенімен түсіндіреді. Жергілікті жем шөп пен шетелдік технология азықтың құнарлылығын арттырған. Біз жұмысымызды сапаны көтеруден бастайтындығымызбен ерекшеленеміз. Сапа дегеніңіз ол алдымен күркетауықтардың жейтін дұрыс тамағы. Құнарлылығы әбден екшелген, мынадай түйіршіктелген азықты тымыда аумағында тек біз дайындай аламыз. Алыс жақында айтпағанда құс фабрикасы орналасқан маңдағы ауылдың тұрғындары соңғы кездері күрке тауық етін тұрақты тұтынатын болыпты. Қазығартанып та ұнатады, десе де өздері өндіретін өнімнің кейбір артықшылығын жақсы сезінеді екен. Осы жерден алып, сатып алып пайдаланамыз. Жұмыстан келгенде ертеректен дайындап, тезірек піседі. Әрине сіңімді және холестеринсіз. Компания өткен жылы 7,5 мың тонна ет өндірді. 2013 жылға қарағанда 2,5 мың тоннаға көп. Енді сол өндірілген етті тереңдеп өңдеу арқылы табыс таппақ. Одан өзге, бұл сала кезінде мыңдаған тонна жүгері дән жинаған жергілікті диқандарға жұмыс тауып беретін болады. Оған толық мүмкіндік бар, сол жерлер бар. Олардың бәрін қазіргі кезде қайтадан қарай отырып, сол жерлердің иелеріменен бірге отырып қолға алсақ, біз әрине бұл ең бізге негізгісі осы жүгері дәні, оны толық асыруға, іске асыруға мүмкіндік бар. Сондықтан осы бағытта біз жұмыс жасап жатырмыз. Бұл құс етін өндіретін компания ауыл шаруашылығының өзге саласының да дамуына ықпал ете бастағаны. Әбдез Рахманұлы, Ерболат Әбішев, оңтүстік Қазақстан облысы.